Болды, көрсетейін. Мынау Астана Алматы пойызы жолда іздеп жатыр екен мені. Сіз неге түсіп тұрсыз? Ар жаққа барып түсіңізші. Мен сізге обращаться еткен жоқпын. Камераға түсірмеңіз маған. Сізді көріс. Құрманжан Алмас Ардақұлы, полиция сержант, қай уақытқа дейін? 26 ай. Руслан Нұрқанов, міне, осы Мен. бала. Сіздің орныңыз негізі билет бойынша бесінші орында ғой, иә? Мүмкін. Иә, солай. Сіз неге мына жақта жатырсыз сонда? Неге менің орным? Бәрібір. А, екеуіңіз ауыстыңыздар ма өз еркілеріңізбен? Сол үшін келіп тұрсыз ба, не? Ол үшін келіп тұрған жоқпын мен. Енді Түсіндіріп не- айтайын. Жоқ, не үшін келіпсің, айтсашы енді. Ал бізде сіз учетта тұрғансыз ғой бұрын. Қайда, қандай учетта? Сіз учетта тұрсыз ғой. Қандай учетта? Ұрлық бойынша. Ұрлық? Иә. Қойшы. Бұрын жас кезіңізде ғой, сол бойынша біз ана есепте тұрған тұлғалармен профилактикалық іс шаралар жүргізгенбіз. Ол үшін, құрметті қазақ елі, мыналар енді точно қуды енді. Дұрыстап сөйлеңіз. 20 жылдық нәрсені, өткен нәрсені бұлар кәдімгі. Енді учетта тұрған бізге Учетта жібереді тұрсын осылай. деп. Біз есепке алған тұлғалар. 20 жыл бұрын, 20, иә. Сіз араласпаңызшы, мен Е, сізге. қалай араласпайды, е, араласады Жоқ, кәдімгідей. сіз араласпаңыз Даусыңды менен. көтеріп сөйлемеші. Мен сізбен сөйлесіп тұрған жоқпын. Біріншіден. Вообще бар- Начальник поезд кім вообще, кім, түсінбедім мен. Қайда проводник, қайда, келіңдерші мына Мен жерге. Кімдер сізге мыналар тұрған вообще? жоқпын, тағы да айтайын. Непонятные вещи какие-то ты говоришь о том, что ничего учетта тұрған, ничего дальше. Бізде соған профилактикалық іс шаралар жүргізіп жатырмық қазір. И чё Әр профилактика? келген Че, Назарбаев сұрап учетта тұр ма мені, Тоқаев сұрап тұр ма? Кім сұрап тұр конкретно Оны мені? неге айтып отырсыз маған? Сөйтіп айтып тұрмын, өйткені Мен солардың өйтіп айтқан приказымен жоқпын келіпсің сізге. сен. Мен өйтіп айтқан жоқпын ғой Жоқ, сен сізге. солардың приказымен Оның келіпсің приказымен конкретно келген сол. жоқпын. Солардың приказымен келіпсің сен. Мен не айтып тұрғанымды сіз түсініп тұрсыз Түсініп ба? тұрмын, сен Мен конкретно болды, Назарбаев, сол бойынша Тоқаевтың келіп тұрмын. приказымен келіп тұрсың. Ондай приказмен. Конкретно сондай приказ сендерде. Бәрі дұрыс па сізде? Оны не қыласың? А? Бәрі дұрыс па сізде? Оны не қыласың? Мен айтып Дұрыс түсіндірдім емес ғой маған. сізге. Мен нервничать түсіндірдім еттім сізге. сені көріп. Не үшін Қар, қарадан қара пойыздың ішінде отырмын, келіп тексеріп алсын. Енді дұрыс қой. Қандай құқың бар Бізге сендер жібереді, халықты міне, кәдімгідей қараңыз. қанап бітірдіңдер ғой Қараңыз, кәдімгідей. бізге жібереді подучетный Кәне, элемент. Осы бойынша кәне. біз профилактикалық іс шаралар жүргіземіз. Көрсетші, кәне, неме деп жібереді ал.